12 жасқа толған балаларға арналған. Қайырлы таң, құрметті Маңғыстау телеарнасының тұрақты көрермендері. Сіздермен қайта жүздескенімізге өте-өте қуаныштымыз. Бүгінгі күн шаңырағыңызға сәттілік пен береке кіргізсін деген ізгі ниетпен Рауан бағдарламасы өз жұмысын бастайды. Ендеше бүгінгі сіздер үшін дайындаған қызықты әлегіне қысқаша шолу жасайық. Бүгінгі шығарылымнан көретіндеріңіз: күннің атау оқиғалары, диета кезіндегі басты үш ұстаным, қысқа тырнаққа қалай күтім жасаймыз. Осы және де өзге де қызықтар бүгінгі шығарылымда. Бүгін халықаралық бейбітшілік күні атап өтіледі. Біріккен ұлттар ұйымының бас ассамблеясы елдердің бейбіт өмір сүруінің маңыздылығын ескере отырып, 1981 жылы революциясын шығарады. Оған сәйкес жыл сайын 42-те халықаралық бейбітшілік күні тойланады. Бразилияда ағаш егу күні. Бразилия ағаш отырғызу күнін жылына 2 рет мерекелейтін сирек елдердің бірі. Негізгі мереке 21 қыркүйекте атап өтіледі. Кей штаттарда климаттық жағдайларға байланысты шара наурыз айының соңғы аптасында мерекеленеді. 1904 жылы актер және қоюшы режиссер Қазақстанның халық әртісі Бадыров Қалан Оралұлы дүниеге келді. 97 жыл бұрын Кеңес одағының батыры Бекбосынов Серікқасы Бекбосынұлы дүниеге келді. Енді не десең де мейлі, сенің сөздерің естілмейді. Сенен алысқа кетсем де, жүрегің мені іздейді. Сөз берем, ай, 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 бұл жұмбақтың енді жауабын тап. Бұл сынақтың өтіп қалған жау. Мың рет өзгерем, сен білсең сөз берем. Мен сүйу қиындап әруіңді, неге бағаламадың, соны бағаламадың. Мен сүйу қиындап әруіңді, неге бағаламадың, соны бағаламадың. Мен сүйу қиындап әруіңді, мың рет өзгерем, сен білсең сөз берем.
да сен үнемі бәрі оңай, ей, сезімдерім бұдан әрі болмай, ей. Баға алмадың сен, менімен бірге бара алмадың сен, жүректің күлтін таба алмадың сен, ойларымды білсең, мінезіме көнсең. Ай, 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 бұл жұмбақтың енді жауабын тап, бұл сынақтың өтіп қалғаны жап, мың рет өзгерем, сен бісің сөз берем. Мен сүйі қиында қарауында, неге бағаламадың, соны бағаламадың. Мен сүйі қиында қарауында, неге бағаламадың, соны бағаламадың. Мен сүйі қиында қарауында, мың рет өзгерем, сен бесің сөз берем. Мен сүйі қиында қарауында, мың рет өзгерем, сен бесің сөз берем. Тамақтанғаннан кейін тым болмағанда 2 минут серуендеуді әдеттен алдырған адам диабетке шалдыға қоймайды. Жаяу жүрген адамға аз тез сіңеді. Тамақ ішкеннен кейін серуендеу жаяу жүруге шалдыққан адамның созылмалы ауруларға шалдықпайды. Себеп тамақ ішкен кезде адам ағзасында глюкозаның деңгейі бірден көтеріледі де жаяу жүргенде жылдам ыдырап кетеді екен. Мамандардың айтуынша ең дұрысы адамның аз ішкеннен кейін 60-90 минут бойы қозғалыста болғаны. Физикалық жұмыстармен айналысқаны жақсы, ол болмаса жаяу жүруіне болады. Тамақтанғаннан кейін отырып қалуға болмайды. Оның орнына 15 минут әрі-бері жүріп тұрып, қимыл қозғалыста болуы тиіс. Тым болмағанда 2-3 минутын жаяу жүруге, қимыл қозғалысқа арнау қажет. Сонда адам жүрек ауруларынан аман болады. Қанда қант пен инсулин деңгейі тұрақталады. Құрметті көрермен, кезекте таңғы жаттығу айдары. Сәлем, достар! Бағдарламамызды таңғы жаттығумен жалғастырамыз. Бізбен бірге болыңыздар.
just getting started. Рауан бағдарламасы өз жұмысын жалғастырады. Көпшілік диетаның сәтті өтуі берік ергішгер мен мықты мотивацияға байланысты деп санайды. Алайда оған басқа да көптеген факторлар әсер етеді. Тиімді арықтаудың әдісі әркім үшін әрқалай. Біреуге тәттен бас тарту жеткілікті болса, біреуге рационына ауыз қосу көмектеседі. Медицина мектебінің ғалымдары қызықты зерттеу жүргізген. Сол зерттеу барысында олар кез келген диетаның сәтті өтуін барынша жақсартуға көмектесетін үш әмбебап ережені қалыптастырған. Бірінші ереже – құнарлы өнімдерді таңдау. Диетаға үйлесімді тамақ қосу арқылы оны алдауға болады. Табиғи және сапалы өнімдерге мән беріңіз. Балық, көкөністер, тәтті емес жемістер, өсімдік майы. Мысалы, диета кезінде ірімшікке қарағанда авокадо жеген пайдалырақ. Екінші ереже – ақ ұннан дайындалған өнімдерден аулақ болу. Ақ ұннан дайындалған өнімдер арықтауға кедергі келтіреді. Тұтас дәнді нан алып, қаймақтарды бадам ұнынан пісірген жөн. Үшінші ереже – диета негізі көкөністер. Көкөністердің калориясы аз, ал дәрумендері мен минералдары көп. Бұл сізге ұзаққа дейін тоқ жүруге көмектеседі. Ендеше құрметті көрермен, келесі кезек таңғы сайдарында. Қайырлы таң, Маңғыстау қаласының тұрғындары. Бүгін біз таңғы асқа осындай әдемі дәмді печеньеден, яғни наннан, ұннан жасалған печеньеден тартып етті деп аталады. Оған біз таңғы асқа, яғни печеньеге міне осындай дәмді варенье мен үстік бетіне қойып, осылай жасап таңғы асқа және ішуге болады. Және де бұның әртүрлісімен, яғни енді бізге таңғы асқа негізі мед дейді ғой, мед өте пайдалы асқазанға. Үстік қойғаннан кейін мынау жаңғақты осылай бетіне сеуіп, осылай да шаймен ішуге болады. Бұл асқазанға өте пайдалы. Қозғама жүрек жарасын, дәрісін қайдан табасын. Дертіме дауа сен ғана, жағасын жанға жағасын. Жолықсақ күнде де түнде де, жүрегің ерімес мұз бане. Жанымды мұншане, мұншане, қинадың сен неге, сен неге. Жанып барамын, табалмай ойдың жауабын. Егер де тағдыр қаласа, өмірлік қылып аламын. Сырымды
Шаш саулығы мен сұлулығына адамның өмір сүру салты, тамақтан рационы және су сабын сапасы әсеретін білеміз. Сонда күнде қолданатын тарағыңыздың тазалығы да маңызды. Сондықтан тарақ күтіміне байланысты бірнеше қарапайым кеңес ұсынамыз. Тарақты күнде қолданғандықтан оған мыңдаған бактериялар, терім майының қалдықтары, шаш және шаш үлгісіне арналған құралда жиналып қалады. Мұндай жағымсыз жағдай орын алмас үшін шашқа арналған құралдың гигиенасына мән беру керек. Мамандар оны аптасына бір рет жууды ұсынады. Тарақты қалай жуу керек? Сабын мен су. Тарақты жумас бұрын ондағы жиналып қалған шашты қолмен алып тазартыңыз. Содан соң тарақты сабындағы ерітіндіге салып, бірнеше минутқа қалдырады. Кей шаш мамандары сабын емес су сабын қолданады. Осы сабынды ерітінде тарақты және оның тістерін сабындап жуыңыз да, кейін судың астында шайып алыңыз. Бұл әдіс барлық тарақ түрлеріне кере береді. Алайда ағаш тарақты ерітінде ұзақ қалдырмаған жөн. Құрметті көрермен, назарларыңызға біле жүріңіз адам ұсынамыз. Қайырлы таң, құрметті телекөрермендер. Мен бүгін сізді осындай декоративті үкі істеу жолын көрсетемін. Осындай үкіні істеу үшін материалдар бұл. Біріншіден шыршаның бірі, ары қарай еменнің жаңғақтары, тағы жапырақтар, моншақтар, пластилин және ыстық клей. Біріншіден шыршаның бірін алып, оған еменнің жаңғақтарын клейлейміз. Бұл үкінің денесі мен аяқтары болады. Ары қарай моншақтарды алып, көзін істейміз. Әрі қарай жапырақтарды алып, қанаттарын жасаймыз. Ал енді үкімізді әдемі қыламыз. Бұны істеу үшін бізге моншақтар керек. Үкіміз дайын. Қараңыз, осындай табиғи материалдардан декоративті бұйымды істеп, үйге қойып, немесе сыйлыққа беруге болады. Thank you.
естіген нәрсені ұмытпастыққа төрт түрлі себеп бар. Әуелі көкірегі байлаулы берік болмақ керек. Екінші, сол нәрсені естігенде, я көргенде ғибараттану керек. Көңілденіп, тұшынып, ынтамен ұғу керек. Үшінші, сол нәрсенің ішінен бірнеше уақыт қайтарып, ойланып, көңілге бекіту керек. Төртінші, ой кеселі нәрселерден қашық болу керек. Егер кез болып қалса, салынбау керек. Ой кеселдері уайымсыз, салғырттық, ойыншы, күлкішілдік, я бір қайғыға салыну, я бір нәрсеге құмарлық пайда болу секілді. Бұл төрт нәрсе күллі ақыл мен ғылымды тоздыратын нәрселер. Телефоным сөніп қалды, әлемде жарық сөнгендей сезім пайда болды. Жаяу көшенің бойымен мен жүріп келем. Күтпеші жаным тек қоңырау менен. Жеткен кезде досамын қоңырауыңды сен сөйлескен келсе хабарсыз кетсем де шыдамым жетеді өзіңсіз де өмір өтеді.
көктемге теңер едім жалғыз сені ғана сескенбе жақын болшы жаныма мінезің майдай жаға берді бара бара о бара бара сен де ойым көңілім сен болсаң шаттық толы өмірім күтемін үзілмейді мәті
қазіргі таңда әлемнің сан қойлары қысқа тырнаққа көшкен. Сәнде қысқа тырнақты күту де тез, әрі тірлік істегенге ыңғайлы. Сындыра боламын деп қорықпайсыз. Тырнақ бояуын жаққанда да аз уақыт кетеді. Тез арада қалыпқа келтіре аласыз. Сондықтан жасанды тырнақ пен ұзын тырнақтан арылуға кеңес береміз. Тырнағыңыз қысқа болса, әдемі маникюр жасарда мына кеңестерді есте сақтаңыз. Ұзын тырнаққа қарағанда, қысқа тырнақтың үстіне кішкентай ғана сызат түссе де, көзге қатты көрініп тұрады. Сол үшін қысқа тырнақты бояғанда мұқият болыңыз және асықпаңыз. Бояу қысқа тырнақты сопақ етіп көрсетуі керек. Ол үшін қанық және қара, қоңыр түсті бояулар қолданыңыз. Ашық түстерді мүлдем қолданбағаныңыз үшін ол тырнақты қысқа әрі жалпақ қылып көрсетеді. Қысқа тырнақтарға майда-байда бір шетіне бояулар орналасқан суреттер әдемі жарасады. Әрине, қысқа тырнаққа жасанды тырнақ не тым ұзын тырнақ сияқты қалаған суреттерді салу мүмкін емес. Алайда қарапайымдылық та жоғары бағаланды. Келесі кезекті гламур айдарына береміз. Әр күніңіз шаттыққа, бақытқа толы болсын десеңіз, ешкімге жамандық тілемей, ешкімнен ештеңе күтпей өмір сүріңіз. Әр күні өзіңізге мына нәрселерді уәде беріп, оны орындауға тырысыңыз. Ешкім сіздің ішкі жан тыныштығыңызды, көңіл күйіңізді бұза алмайтындай мықты болу керегін естен шығармаңыз. Өткен шақта жіберген қателігіңізді ұмытып, алдағы уақытта биік биікке жетуге талпынып тырысыңыз. Алдында кездескен әр жанға шын пейілмен жолының ақ болуын, дені сау, бақытты болуын тілеуді әдетке алдырыңыз. Үнемі қуанышты күйді сақтап, өзгерге тек күліп тұрған жүзіңізді көрсетіңіз. Әр досыңыз сіз үшін ерекше екенін білдіруді естен шығармаңыз. Осы қағидаларды үнемі қолдансаңыз, өміріңіз әлдеқайда жеңіл бола түседі. Өмірлеріңіз мәнді де сәнді бола түссін десеңіз, өмірге жеңіл қарауды үйреніңіз.
Құрметті көрермен, осымен бүгінгі бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Бүгінгі күндеріңіз сәттілікке, көңілдеріңіз шаттылыққа толы болсын. Біз сізбен қоштаспаймыз, тек келесі кездескенше дейміз. Рауанда батқан әр таңда бізбен бірге болыңыздар.